Ал ақпан айынан бастап облыс орталығының көшелеріне жаңа автобустар шығады. Павлодарға 10 қоғамдық көлік жеткізілді. Қазір автобустар техникалық тексеріс пен рәсімдеуден өтіп жатыр. Сыйымдылығы 85 адамды құрайтын көліктерді көп шағым түскен нөмірі 111-ші маршрут бойынша жіберу жоспарланып отыр. Остановка деп тоқтаған кезде есікті ашады. Пассажирлар кірген кезде автобус орнынан қозғалмайды. Есікті толық жаппайынша автобус орнынан қозғалмайды. Бұл су жаңа келген автобустарын қауіпсіздік үшін жасалған техникалық мүмкіндігі. Есіктер толық жабылмай, қоғамдық көлік жүрмейді. Ал автобус ішінде орнатылған арнайы құрылғы аязды күнде дизель отынын жылытады. 7 бейне бақылау камерасы бар. Оның 4-теуі көлік ішінде болса, қалған 3-теуі автобус сыртында орналасқан. Осы үлкен автобусты 111-ші маршрутты алмастырамыз. 7-ші ақпаннан бастап ол автобустар уже шығат маршрутқа. 111-ші маршруттағы автобустарды 3-ші нөмірлі автобустарға қоямыз. 3-ші нөмірлі автобустың интервалы 8-10 минутқа істейміз. 111-дің маршрутын 7-ші ақпаннан бастап 15 минутқа шейін болады. Соңғы уақытта қоғамдық көлікте кідіріс көп. Қала тұрғындары бұл мәселені көтергелі қашан. Мамыр айына дейін облыс орталығына 100 жаңа автобус келеді деп жоспарланып отыр. Бұл автобус қозғалыс аралығын қысқартады деп сендіріп отыр билік басындағылар. Наурыз айына деп ойлап отырмыз өзіміз. Но барлығы границаға байланысты, шекараға байланысты. Мына автобустар мына границада 2-3 ай тұрды. Негізі қаңтар айына жоспарлағанбыз. Келді міне қаңтар айына емес, 90 айына. Міне қаңтардың аяғына бірақ келді одан. Бір автобустың құны 65 миллион теңге. Автопарк басшылығы кәсіпкерлікті қолдау қорынан лизинг алған. Алдағы уақытта 55 және 57-ші бағытта жүретін автобустар жаңаға ауыстырылады деп жоспарланып отыр. Әйгерім Тоқпанқызы, Досынбек Тоқай, Ертіс ақпарат.